Assalamualaikum, ардақты ағайын, қадірменді көрермендер, бұл Алла Доп YouTube арнасы. Мен Ермұхамед Мәулен, бұл арнаның жүргізушісі. Кеше Қазспорт арнасында мен матч жүргіздім, өздеріңіз көрдіңіздер. Раков Астана арасындағы кездесу есеп 5-0 болды. Масқара есеп. Астана Қазақстанның намысын қорғайтын командамыздың осылай ешқандай жігерсіз, намыссыз жеңілгенін көріп қанымыз қарайды. Қанымыз басымызға шапты. Эфирді жүргізіп отырып, өз-өзім ұстау мүмкін болмады. Содан таң сағат 6-7-ге шейін ұйықтай алмадым. Жаңа оянсам, Астана клубының басшылығынан, одан өзге де басқа да кеңселерден телефон қоңырау шалды. Ешкімнен кешірім сұраған жоқпын, барлығы сол күйінде қалды. Жалпы бәрі жақсы мен үшін де. Ең бастысы бұл жерде шындықты айта білуіміз керек, одан ешқашан қашпауымыз керек. Жылдың басында мен Астана футбол клубының басшылығымен кездескенмін, сол кезде осы мәселені көтердім. Академия, балалар футбол мектебі қашан ашылады және Астана футбол клубының өзінің жеке ғимараты жоқ деген мәселені мен көтердім. Ол көптеген баспасөз беттеріне шықты негізі, бірақ содан бері басшылық ешқандай шара қолданған жоқ. Оларға солай тиімді болса, солай жұмыс істей берсін онда. Бірақ мен өзімнің пікірімді айтқым келеді және оған ешкім кедергі бола алмайды деп ойлаймын. Біріншіден, Астана футбол клубы құрылғалы бері Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінде өнер көрсетті. Самұрық-Қазынадан қыруар қаржы бөлінді, 12-13 миллиард теңгеге дейін бюджет алғаны кездері болды. Қазір бюджетіміз нашарлап кетті деп байбалам салып жүр, яғни 4-8 миллиард теңге. Ол өте аз бюджет екен Астана футбол клубының айтуы бойынша. Солай ақпараттарды оқыдым. Енді соншама қаржы болған кезінде Чемпиондар Лигасының топтық кезеңінде өнер көрсеткен кезде өздеріңіз білесіздер 17-18 миллион евродай қаржы тапты. Миллион евро. Бұл жерде теңгені айтып отырған жоқпын, евро. Осындай қаржысы болған команданың қазіргі балансында 3 автобус бар. Оның бірі жұмыс істемей қалған, істемейді. Йокогама компаниясы сыйлаған етін кезінде алып берген демеушілік жасаған кезде олардың да кінәсі емес, автобусты жүргізе алмай отқан. Және бір кішігірім хайс бар, микроавтобус былайша айтқанда. Одан басқа түк те жоқ клубтың балансында. Сонда Чемпиондар Лигасында ойнаған, Қазақстанның намысын қорған, топтық кезеңде ойнаған командада өзінің кеңсесі жоқ, өзінің кішкентай балалар жаттығатын жері жоқ, медициналық орталығы, базасы жоқ. Академия туралы мен айтпай қояйын, ол академия деген ол арман. Ол әлі әзір қозғайтын мәселе емес Астана футбол клубы үшін. Оған кезінде жер берілген әкімшілік тарапынан, бірақ оған ешкім құрылыс салайын деп жатқан ойы да жоқ. Бизнес центр дейміз, бизнес орталықтардың ішінен кеңсені жалдайды. Оған 200-150-180 квадрат метр ғимарат керек. Ол жерде жұмыс істеу үшін бірнеше бөлім бар. Бухгалтерия дейміз, Адил Кадров, баспасөз бөлімі отырады, маркетинг бөлімі деген сияқты, басшылығы отырады. Осыншама адам отыратын ғимарат шамамен кем дегенде 200 квадрат метр деп ойлаймын. Оны жалға алу 2-3 миллион теңге Астана қаласында. Крыша, маркет сияқты сайттарға кіріп тексеріп қарасаңыздар болады. Енді елордада орналасқан жеріне байланысты, ішіндегі ремонтына, жөндеу жұмыстарына байланысты осындай баға ақша төлейсіздер. Сонда осыншама жыл қызмет етіп келген команда Астана қаласынан неге екі ғимаратты кеңсе сала алмады? Немесе дайын тұрған кеңсені сатып алуға да ақшасы болды ғой. Немесе мен қарапайым бір мысал айтайын, өзге федерациялар қалай істейді. Бір екі қабатты үйді, коттедж дейміз ғой қаланың ішінде, 100 миллион, 120 миллион теңгеге сатып ала салады болды. Соның ішінде су да бар, жататын жер де бар, автотұрағы да бар, гараж да бар, бәрі бар. Сондай нәрсені неге сатып ала салмайды? Төбесіне логотипін қойып, міне Астана футбол клубының үйі әзірге осы десе. Мен мысалы шетелдің көптеген командаларына барып жүрмін, стадионның бір бұрышында тұрады, өздеріне ғимарат салып алады. Осындай жағдай жасауға болады ғой. Қазір сонда Астана футбол клубының өзінің жеке меншік үйі жоқ, шаңырағы жоқ, баспанасы жоқ. Әркімнің есігінің алдын бір сығалап жүрген сол. Жалданып әр жерді паналайды да тұрады. Ол енді осындай ірі командаға дұрыс па осы нәрсе? Оның ішінде өзінің музейі болмай ма? Фанаттар келіп фотоға түспей ма? Фан шоуы болмай ма? Сол жерде сатылатын. Осының барлығын жасауға болады ғой. Ешқандай қиындығы жоқ менің ойымша. Еуропаның бүкіл клубы осылай жұмыс істейді.
Biz bärін білеміз, көріп жүрміз, иә? Енді қараңыз. Астана командасының кішкентай балалары жаттығады. ФЦ дейміз ғой, футбол орталығында көп деген балалар, 300-400-ге жуық бала жаттығады. Әр жыл 2011, 2012, 2013 деген сияқты. Олар қыстың күні қайда жаттығады деген мәселе туындайды. Астана арена елдің бәріне жете бермейді. Ол әкімшіліктің базасындағы нәрсе. Балансындағы. Сондықтан бұл мәселе. Екіншіден Астананың екінші лигада командасы бар. Астана Мол деген бірінші лигада өнер көрсететін командасы бар. Осының барлығы қайда ойнайды, қайда жаттығады деген мәселе қозғалды ма? Жалғыз Астана арена кімге жетеді? Негізгі команданың өзін айтып отырмыз. Кеше 35 күн бұрын жеребе тарту рәсімі болған Раков деген Ченстохова деген қалада ойнайтынын білген, бірақ матч басталғанда 4 сағат қалған кезде барған. 11 ойыншы оның алдын күні шыққан, қалғаны кеше ұшып барған ойынның кезінде. Ұтылмағанда несі қалады? Бұл да бір фактор. Енді мына бапкер мәселесіне тоқтайық. Ойын жоқ па? Сол күйі жоқ. Благоевич мырза, о жоғары прессинг, осылай керемет ойнаймыз дейді. Иә, әрине жақсы, бірақ кеше ойыны қайда қалды? Өткенде подкаст айттым. Брайан бұл сәтсіз трансфер. Неге ойнамайды? Бразилиялық ойыншы, қорғаушы, түк ешқандай нәтижесі жоқ. Пасы да жоқ, алға шабуылға ұмтылып жатқанда жоқ, қорғаныста да керемет ойнамайды. Оның орнында кез келген қазақстандық ойыншы сол қапталда ойнап беретін еді. Екіншіден Юрий Перцух деген ойыншыны 11 ойын бойы қосалқы құрамда ұстап отырды. Шықты өткенде амал жоқ. Қазақстан Кубогының матчтарында қандай керемет голдар салып жүр, керемет пастар беріп жүр. Ұлттық құраманың ойыншысы қор болды да отыр. Енді қазір шығып жатыр. Екіншіден Исламбек Қуат, бұл команданың капитаны, осы жерде өмірбақи жүрген, осы жақтың тумасы ойнауы керек еді. Оны да Благоевич ішкі конфликтке байланысты қарсы шықты, анау-мынау деген әңгімемен, Жереми Манзорумен ерегісті, төбелесті деген желеумен оны екінші лиганың командасына жіберіп жүрді. Бірінші лиганың командасына, яғни екінші командаға. Одан кейін мынау Марко Милошевич деген қақпашын айтыңыз. Ештеңе тосқан жоқ. Ештеңе тоспайтын қақпашы екен шамамен білдік. Қазақстан чемпионатында әжептәуір голдар жіберіп жүрген ойыншы, қақпашы кеше көрдіңіздер. Көз алдында тұрған допты өзі ауынан өткізіп жіберіп жатыр. Оның орнына Заруцкий неге тұрмайды? Неге Денсауға оған бәсеке болатын басқа қақпашы алмайды? Мұхамеджан Сейсен, Бекхан Шайзада деген қазақтың балалары өріп жүрген, солардың кез келген шақырса Астанада ойнауға қарсы болмайды деп ойлаймын өз басым. Осындай жүйелі мәселелер көп. Енді мақұл ойын мәселесі біз ұмыта жатармыз, жанкүйерлер ұмытар. 5-0 кімнен ұтылмады Қазақстанның клубтары. 2-3 жылдан кейін ұмытармыз. Бірақ біздің спорт журналистері, мына жалпы көзқарақты осы футбол саласында жүрген адамдардың жүрегінде мәңгі қалады деп ойлаймын. Бұл қазақ футболының бетіне жағылған қара күйе болды. 5-0 деген есептер енді оңайлықпен кете қоймас. Мақұл. Жаңағы клубтың структурасы мәселесі бұл өте қатты бізді қынжылтады. Неге сондай бір күндік нәтижеге құмар болды? Неге өзінің баспанасы жоқ? Неге өзі фан шоуын ашпайды? Неге өзінің жеке бір заттары болмайды? Артынан қалу керек қой бірдеңе бұл команданың. Сонда қаншама жыл жетістікке жетіп алты рет чемпион болып Стойловтар келіп, Кабананга туып, Масилер келіп, олардың барлығы сатылды, кетті. Сонда түк қалмаған ғой клубта. Үш автобус, бір хайс. Басқа түгі жоқ бұл команданың. Таңқты команда Еурокубокты керемет өнер көрсетеді дейміз. Масқара. Осының барлығын біз айтпадық емес, бұрыннан да айтып жүрдім мен негізі. Бірақ енді тура қазір қоғамда өзекті болып тұрған кезде, кешегі 5-0 болғаннан кейін Ералы Лұқпанұлы Тоғжанов премьер-министрдің орынбасарының өзі сондай қадамдар қабылдап, сөгіс жариялап жатыр екен. Жаңа ғана айтып отырмын, мен басшылықпен де сөйлестім, маған қоңырау шалды, бірақ мен өзімнің ойым осы, мен осы ойымда қаламын, менікі өзім үшін дұрыс деп ойлаймын, сіздердің пікірлеріңіз басқаша. Ең бастысы, содан кейін Санжар Сейтқазинов деген клубтың директоры бар, атқарушы директор дейміз бұлай айтқанда, ол жұмыстан кетіпті, менің қателігім чартерді дұрыс жасаймадым деп жұмыстан кетті. Одан ештеңе өзгермейді, бәрібір де. Жүйелі түрде жұмыс істеп, болашақ үшін, жастар командасын құру үшін, қазіргі командада жүрген сырттан легионерлердің барлығын азайтып, әркімнің аузына қарамай денсаулық өзінің Қазақстанның, Астананың өзінің түлектерін жасау үшін бірінші жағдай жасау керек шығар.
қаланың сыртында жер бар, соны алып, сол жерге құрылыс бастап, бірдеңе әрекет қылу керек шығар. 4-5 жасыл алаң соғып тастап, бұл жақта қыс қатты болады, манеж соғу керек екенін біледі. Қатты бір қыруар қаржы да кетпейді ғой осының барлығы, есептейтін болсақ. Астана клубының бір жылдық бюджетімен біраз нәрсені шешуге де болатын еді. Мінекей осындай жағдай. Қадірменді көрермендер, достар, осындай бір қысылтаяң сәттерде жан-жақтан адамдар хабарласып, әркім өзінің пікірін айтып жатқан кезде маған қолдау білдіріп, пікір жазып отқандарыңызға алғыс айтамын. Кеше Инстаграмда да, ТикТокта да жазып жатсыздар. Енді мына видеомды YouTube-қа жүктеп отырмын, сондықтан да бөлісе кетіңіздер. Осы YouTube арнада тағы да осындай пікірлерімді айтып отырамын деп шештім кешегі жағдайдан кейін. Ол ауруын жасырған өледі. Біз ашық көріп тұрған мәселеріміз болса, оны неге айтпаймыз? Айтуымыз керек. Өткен жылы қызметке келген басшылықтың да биыл бір жыл толайын деп жатыр, 17 тамыз күні. Олар қандай жұмыс істеді? Отчет берсе, жанкүйерлерге берсін, басшылыққа да берсін деген менде ой. Жалпы ешқандай бір біреудің атына тіреліп қалған біреуге қастандық ойлайын деп, біреуге жамандық ойлайын деген ойым жоқ. Барлығы да осы Қазақстанның азаматтары, бәріміз өзіміздің бауырларымыз, ағаларымыз, бірақ жанымыз ашу керек шығар бір нәрсеге. Осы елде қалатын нәрсе ғой, осы жерде тұратын нәрсе ғой. Балалар мәселесін айтып жатырмыз, стадионды да осының ішіне жабыстыруға болады. Сондықтан жанымыз ашығаннан кейін, намысымыз оянғаннан кейін қызбалыққа салынып та кетуге болмайды, қатты эмоцияға да бермей. Осылай сабырмен, ақылмен айтуға тырыстым. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Ойым осындай. Біздің мынау Аладор YouTube арнасына тіркеліп, өздеріңіздің пікірлеріңізді жазыңыздар. Белсенді болыңыздар осы кезде, қазақ жанкүйерлері. Сіздерге айтайын. Рахмет.